айырлыдан сен ем. Аялатан кеуэзінді бөлейен. Көгілдір теледидардан қайырлыдан да көрейен. Бүгінгі күнде берерін өзіммен бірге көрермін. Таңғы өкпен үліптен таныстап, нық басып мен де келемін. Шуаққа толы таңдары, сенмейдің жақсы жандары. Жиналған екен бар арман. Жақсылық сесіп жанардан, қайырлы таң дос жарандар. Өзенім ертіс қам келген, қарағайлы жасыл орманым. Сығалық күн көзі еркеден, думаны қуып торлаған. Күн көзінен оянған оттан, білемі саған қайырлы таң. Барлас елімен тен қауышқан, туған елім Қазақстан. Шуаққа толы таңдары, сенмейтін жақсы жандары. Жиналған екен бар арман. Жақсылық сесіп жанардан, қайырлы таң дос жарандар. Теледидарға қарындар, теледидарға қарындар, достар қарындар. Таңмен таласа, жақсылыққа асыға оянған барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Бүгінгі күндеріңіз сәтті басталсын, көңіл күйлеріңіз әрқашанда көтеріңкі болсын дейміз. Сіздермен бірге тікелей эфирде Семей телеарнасының таңғы аппаратты сазды ойын сауық қайырлы таң бағдарламасы. Үш сағаттық хабарымызда біз сіздермен бірге студия қонақтарымен сұхбаттасып қана қоймай, үшінші сағатында, сәт сағатында кездесетін боламыз. Бүгін апта күні бейсенбі, 7-ші желтоқсан ағай. Доброе утро, друзья! На календаре сегодня 7 декабря, четверг, и мы рады приветствовать вас в нашей утренней информационно-развлекательной программе «Кайрл Тан» на канале «Семей». Я напомню, что это программа прямого эфира. Вы можете смотреть нас не только на экранах своих телевизоров, но и в интернете на сайте www.semeitv.kz. Именно там, в режиме онлайн, идет трансляция. Ну и, конечно же, звоните, если вы хотите поделиться своими какими-то воспоминаниями, задать вопрос нашим гостям, ну или просто побеседовать с нами на нашу тему. На такую тему мы обычно говорим в течение 2 часов, ну а в 3-й час, как всегда, у нас происходит наша традиционная викторина. О том, о чем мы будем сегодня говорить, мы скажем чуть позже, а начнем мы утро, как всегда, с прогноза погоды. Ауа райына назар салыңыздар. Жетінші желтоқсан күніне арналған ауа райы болжамы. Қарауылда күн бұлтты, күндіз 6, түнде 11 градус суық. Абыралыда күн ашық, күндіз 7, түнде 13 градусқа дейін суытады. Бесқарағайда күн ашық, күндіз 3, түнде 12 градус нөлден төмен. Бородулихада күн ашық, күндіз 5, түнде 13 градус суық. Қалбатауда күн ашық, күндіз 4, түнде 11 градус суықтықты көрсетеді. Көкпектіде күн ашық, ауа температурасы күндіз 6, түнде 12 градус нөлден төмен. Үржарда күн бұлтты, күндіз ауа температурасы минус 1, түнде 9 градус суық. Ақсуатта күн бұлтты, ауа температурасы күндіз 6, түнде 12 градус нөлден төмен. Аягөзде күн бұлтты, күндіз 8, түнде 12 градус суық. Семейде күн ашық, күндіз 5, түнде 13 градус нөлден төмен. Өскеменде күн ашық, күндіз 4, түнде 14 градусқа дейін суытады. Курчатовта күн ашық, күндіз 5, түнде 12 градус суықтықты көрсетеді. Осындай ауа райы, ендігі біз хронограф дейміз, айтулы тізбек оқиғаларына. 7-ші желтоқсанда тарихта қандай айтулы оқиғалар болды екен, назар салыңыздар.
1810 году родился Теодор Шванн, немецкий цитолог, гистолог и физиолог, автор клеточной теории. 1877 год. Американский изобретатель и предприниматель Томас Алва Эдисон впервые продемонстрировал граммофон. 1912 жылы Қазақстанның халық артисі Серғали Әбжанов дүниеге келді. 1918 жылы рентгенолог, радиолог, медицина ғылымының докторы, профессор, Қазақ КСР-нің еңбек сіңірген жоғары мектеп қызметкері, Ұлы Отан соғысының ардагері Айтқазы Серғазин Ғазизұлы дүниеге келді. 1941 жылы Қазақстан Республикасы Ұлттық ғылым академиясының президенті Жұрынов Мұрат Жұрынұлы дүниеге келді. Год 1944. В Чикаго была принята и подписана Конвенция о международной гражданской авиации, которая установила основные принципы работы международной авиации, в частности, правила полетов над территорией страны-участницы, принцип национальной принадлежности воздушного судна и так далее. 1963 жылы Жамбыл қаласында халық ақыны Жамбыл Жабаевқа қола ескерткіш орнатылды. Ескерткіштің авторы Қазақстанның халық суретшісі, мүсінші Хакімжан Наурызбаев. 1972 год состоялся запуск космического корабля «Аполлон-17», совершившего последнюю в программе «Аполлон» посадку на Луну. В 1977 году родилась Асель Жунусова, руководитель центрального аппарата партии «Нур-Отан». 1995 жылы Венгрия астанасы Будапештте Абай күндері өтті. Год 2009. В Астане был запущен первый тепловоз серии «Эволюшн» на локомотивосборочном заводе. И, наконец, в 2012 году в Алматы торжественно открыли памятник Раимбек Батыру. Он установлен на одноименном проспекте пересечения с улицей Пушкина. Такими событиями запомнился день сегодняшний в истории. И, наконец, настало время озвучить тему сегодняшнего эфира. Поговорить мы сегодня решили на очень такую интересную тему. Мы сегодня будем говорить о радости материнства. О том, нужно ли готовиться к этому или все должно происходить спонтанно. О том, как правильно подготовить себя к вот, самому процессу, да, беременности и так далее. Какие трудности возникают в современном нашем мире, связанные с именно самим процессом, чего лучше избегать и наоборот, на что лучше обращать внимание. Об этом мы поговорим с нашим гостем буквально через несколько минут, после того, как представим вам нашу традиционную рубрику. Я құрметті көрермендер, бүгінгі тақырыбымыз «Ана болу бақыт» деп аталады. Соған байланысты студия қонағымызды шақырдық. Эко жөнде сөйлесетін боламыз, бұл яғни қолдан ұрықтандыру. Қазіргі оның құны қанша, қандай әйелдерге бұл әдісті қолдануға болады. Осыған байланысты сұрақтарыңыз бар болса, арнамыздан жазыңыздар 53-15-64. Ал қазір осы тақырыбымызға сай балалар жөнінде бір айдарымызға құлақ салыңыздар. Доброе утро! Меня зовут Ружан, и с вами рубрика «Детский мир», где мы с вами погружаемся в темы, которые помогут как нам, детям, так и взрослым, найти сами понимание. Как вы думаете, что любят дети и взрослые? Конечно же, шоколад! Разве найдется ребенок, который с радостью откажется от кусочка шоколадки или шоколадного батончика? Шоколад в самых различных своих формах всегда является самым любимым лакомством. Сегодня мы поговорим о том, можно ли детям шоколад. Многие педиатры вообще советуют не давать детям шоколад, но ведь он так полезен, разумеется, если его употреблять в разумных количествах. Американские ученые установили, что содержащее в шоколаде триптофан воздействует на определенном участке головного мозга, который отвечает за желание к познанию. К тому же триптофан способствует выработке гормона хорошего настроения. Это помогает нам, детям, быть более собранными и не воспринимать, к примеру, учебу как тяжелый и неприятный труд. Ароматическая аминокислота, которая содержится в шоколаде, способствует улучшению памяти, что также очень необходимо для нас. А чтобы обучение было не в тягости и приносило удовольствие, тоже поможет шоколад, ведь небольшой кусочек ароматного лакомства способствует выработке эндорфина, так называемого гормона счастья. Ну и, конечно, не стоит забывать о том, что благодаря наличию в какао-бобах антиоксидантов может повысить иммунитет и защищать себя от простуды. Предлагаю несколько правил, которые стоит придерживаться. Итак,
Только после 3 лет можно есть шоколад. Покупайте только высококачественный шоколад. Проверьте срок годности на упаковке и обращайте внимание на внешний вид шоколада. Он не должен быть серым, что говорит о его неправильном хранении. Детям не стоит давать белый шоколад, поскольку в нем нет какао-массы и слишком много сахара. Шоколад вызывает аллергии, поэтому если у вашего ребенка наблюдается пищевая аллергия или нарушение пищеварения, шоколад ему давать не стоит и запрещено к употреблению. А как думаешь, детям много шоколад кушать можно? Нельзя. А почему нельзя? Все же его любят, шоколад. А почему детям нельзя? Будет зубки болеть. Угу. Только зубки и все? И будет стоматолог, будет вырывать зубки. Угу. И потом ставят новые зубки. Угу. Это больно? Да. Тебе вырывали зубки? Нет. Нет? И сколько конфет в день ты получаешь? Только один. Угу. Этого достаточно, да? Угу. Шоколад много кушать нельзя, потому что зуб заболеет. Угу. Потом к врачу идти нужно. Угу. И как они вырвут, тогда они возьмут домой себе. Можно даже дома сделать, ну, вырвать зуб дома. А можно в больницу идти вырвать зуб. Потом, когда вырвать зуб, сразу можно его кладти под подушку, спать, и ночью придет зубная фея. И что она сделает? Она возьмет зубик, посмотрит, какой он, грязный или чистый. Если чистый, то она возьмет себе его, а если грязный, то оставит. А если чистый будет, то под подушку она положит монетку. И все же шоколад – это полезное лакомство, приносящее праздник и удовольствие. Нельзя растить детей только на запретах. В жизни должно быть место и для маленьких шоколадных радостей. Надеюсь, информация моя вам пригодится. Прощаемся, до следующей встречи. Желаю вам и вашим близким шоколадного здоровья и счастья. С вами была Аружан. Вот такая рубрика. Спасибо, Аружан, за интересные сведения о шоколаде. Но я думаю, нет людей, которые не любят шоколад, хотя бы в каком-то из его проявлений, потому что какао-бобы, они могут использоваться в разных продуктах. Это и всем известный плиточный шоколад, конфеты, ну, горячий шоколад, какао там и так далее. В принципе, все употребляют хотя бы раз в жизни. Очень жалею людей, у которых аллергия на сладости, потому что, ну, без этого как-то, мне кажется, и жизнь кажется более грустной. Но тем не менее. Друзья, я с удовольствием представляю нашу гостью. У нас сегодня в гостях Айжан Есенхазы-Есен, акушер-гинеколог перинатального центра города Семей. Доброе утро. Хайрлы танг. Как настроение? Хорошее. Замечательно. Мы сегодня говорим на такую тему, как радость материнства. Ну вот очень часто и сейчас, и вот в начале 2000-х годов стало модно везде писать во всех СВА, да, планирование беременности, там, планирование семьи. Когда разговариваешь с людьми более старшего поколения, они говорят, никогда такого не было, никакого планирования. То есть семья уже определялась то, что обязательно должен быть как минимум один ребенок, иначе это не семья. Сейчас как-то все вот строится по-другому немножко. Скажите, насколько оправдано, насколько нужно планировать вот рождение ребенка? Я вот всегда, когда маленький был, думал, что это априори происходит. То есть если люди любят друг друга, они поженились, все, обязательно должен быть, оказывается, нет. Нужно ли планировать, как к этому подготовиться, какие, может быть, есть центры, которые помогают подготовиться к вот рождению ребенка, к самому процессу? Вообще, планирование семьи – это такая большая актуальная тема на сегодняшний день. Как бы, уже утвержденное уже Министерством Казахстана, Республика Казахстан, разные уже приказы, протокола по планированию семьи. То есть супружеская пара должны планировать, допустим, чтобы исключить аномалии развития у плода, допустим, да, дальнейшего ребенка,
они должны планировать. Это получается у нас до зачатия за полгода. Угу. Должны полностью пройти обследование. Дальше принимать витамины, если какие-то изменения со стороны там сердечно-сосудистой системы, там еще желудочно-кишечного тракта, допустим, должны уже все устранить, все заболевания, и быть уже готовы к зачатию. Угу. Ну, то есть здесь процесс идет моральный больше или все-таки физический, на физическом уровне нужно там? И бросить вредные привычки. И морально должен быть готовы родители. Стать родителями, да. И физически, то есть устранить все эти вредные привычки, то, что имеется, если есть. Там, если какие-то недостатки витаминов, пропить угу. витамины курсами. Быть готовы полностью и в организме, и морально, и психически, и физически угу. родители должны быть готовы. Угу. Ну, енді біз да, хорошо. Дайындалу керек деп жатырмыз, угу. міндетті түрде дейміз. Ал Семей қаласындағы жалпы ата-аналарымыздың, болашақ жастарымыздың жауапкершілігі қандай? Сонда семьялар бар ма? Отбасылар? Алдын ала дайындалып, дәрігерлік көмекке жүгінетіндер? Семей қаласы бойынша. Негізі Семей қаласы біздің бойынша негізі дайын боламыз, атана болуға дайындаламыз деген өздерінің ниетін білдіріп жататын біздегі адамдардың саны өте көп, 100% деп айта алмаймын. Ақырын-ақырын соған ақырындап келе жатырмыз. Қазіргі жас өспірімдер, мысал үшін, кейінгі жас жұбайлар дейміз, ақырындалып, дайындалып келе жатыр. Енді 100% дайынбыз, бәріміз дайындалып барып, бала көтереміз, 6 ай бойы емделеміз деп, енді 100% айта алмаймын. Жауапкершілік бар. Жауапкершілік бар, сол себепті жәнегі жасөспірімдердің ерте жастағы көтеріп қалу, бала көтеру саны азайды. Бұрындағы статистика бойынша 90 жылдар егерде 18 жасқа толмаған, кәмелет жасына толмаған балалардың бала жәнегі жүкті болып қалу, түсік жасау саны шамалы азайып келеді деп айтуға болады. Ал енді осы медициналық зерттеулер барысында дейміз, әйелдердің бойында қандай көбіне аурулар анықталады? Осы біздің перинаталды орталықтың 2011 жылдан бастап жанұя жоспарлау бөлімі жұмыс атқарады. Мен сонда жұмыс атқарамын. Және де көбіндегі қазіргі бедеуліктің саны да артуда. Ол жәнегі қаралып отырған әйелдердің ішіндегі өз тіркеуге тұрған 600 адам болса, мысалы, ол 600 адамның 280-і осы жылға тіркеуге тұрған қалай айтсам болады, өздігінен көтеру мүмкіндіктері жоқ әйелдердің саны артып келеді. Және денсаулық жағынан түтікті фактор дейміз, және ерлік фактор. Әйел адамнан ғана емес кінә, және де ер адамның да денсаулығынан және ақаулар табылып жатыр. Сондықтан оның барлығын және үкімет тарапынан көптеген көмектер көрсетіліп жатыр, яғни квота деп айталамыз, жәнегі жасанды рухтандыруға өздігіне мүмкіндік келмеген әйелдерге жасанды рухтандыру арқылы көптеген көмек көрсетіліп жатыр өкімет тарапынан. Жыл сайын жәнегі жұпты дайындаймыз, жібереміз, тиісті жәнегі жасанды рухтандыру орталықтарына. Және де өз сәбилерін қолдарына алып келіп жатқан жәнегі жанұялық жұптарымыздың саны артып келеді. Енді жалпы мына Қазақстан бойынша 22 орталық бар екен, және ғойық орталығы. Сонда бізде квота бойынша қайда жіберіледі көбіне? Сол 22 орталықтың 4 орталығы қазіргі күнде квотамен қабылдап жатыр. Ол Алматы қаласында жәнегі
институт репродуктивной медицины, центр ЭКО деп аталады, ЭКО орталығы, одан кейін акушер гинекология перинатология орталығы, ұлттық ғылыми орталық Алматыда. Алматыда, Астана қаласында және ана мен бала ұлттық орталығы ғылыми және де Астана Эколайф. Ал Тараз қаласында бар, браки семья деп аталады. Өз тарапында квота мен жанұялық жұпқа көмектерін көрсетіп жатыр. Осы бес орталық. Айжан Есенқызы, енді біз айтамыз бақыттың үлкені бала деп, е? Енді жаңағы құтыдағы бақыттың қазіргі құны қанша? Енді әр түрлі кейбір жағдайларда тек қане эко жасалынады, және пробиркаға салынады. Кейбір жағдайларда ЕКСИ. ЕКСИ дегеніміз ол дәрі-дәрмектердің қолданылуы. Принудительное оплодотворение деп айтамыз ғой. Жәнегі мәжбүрлі сперматозоидты именно аналық ұрық жасушасымен бірге қосқандағы. Сонда әр түрлі 1,500,000-ге дейін барады. Миллион, 500 мыңнан ары қарай уже 1,5 миллионға дейін болады құны Қазақстандағы. Мен нақты сандарын келтіре алмаймын, өйткені соншалықты болады. А вот насколько само по себе понятие, да, вот ЭКО, насколько оно, это же получается экстракорпоральное оплодотворение, да, то есть оплодотворение вне, так скажем, человека. Стопроцентно ли это метод? То есть, или есть люди, которым даже это может не помочь? Идут на стимуляцию, идут на подготовку ЭКО, но врачи, которые делают, то есть репродуктологи, они не дают стопроцентную гарантию, что они подсадят хорошего эмбриона. Дальше, выносит ли организм беремен... Процесс это зависит от организма женщины, которую мы подсадили. Там еще качество эмбриона получается, качество сперматозоид, это все влияет. Ни один врач, который подсаживает ответственно, он дает 100% гарантию, а дальнейшее это дает гарантию организму. От генетического материала, так скажем, все зависит. А как давно вообще вот экстракорпоральное оплодотворение существует у нас в стране? Я знаю, что, по-моему, в 70-х годах еще началось это в мире. По-моему, первый ребенок, который родился, это был 78-й год в Великобритании. В Советском Союзе буквально через несколько лет тоже двое детей таким образом родились. В Казахстан, когда это пришло? В 95-м, да? То есть это уже в независимом Казахстане было? В независимом Казахстане родился первый ребенок, девочка. Но имя не озвучивают. Про нее знаем, что выросла, сейчас в Лондоне проживает. Это вот первый ребенок. 95-й год, қолдан ұрықтандыру. Ну, а вот насколько получается, что если так вот оценивать статистику, да, скольким необходимо это просто? Я сейчас пытаюсь выяснить о общем здоровье женском нашего населения. То есть сократилось ли оно, стало хуже или лучше наоборот? То есть когда, какое количество женщин обращаются? Вот, ведь это по сути и дорого, да? Не каждый может это потянуть. И, то есть это как бы один из шансов познать радость материнства, когда ничего не выходит, да, там, естественным путем, так скажем. Получается, это материально, финансово он очень дорогой, допустим, но почему идут на ЭКО? Потому что уже безвыходная ситуация. И именно приведу пример, по Семипалатинску у нас состоят именно обследованные уже 650 супружеских пар по бесплодию, допустим. А из них 283 это абсолютно имеются показания для проведения ЭКО. Вот они периодически едут и по квоте, и за свой счет получается. На данный этап, да, допустим, на этот год состоят вот столько пациентов у нас, которые обследованные.
Потому что по Симпалатинске других кандидатов по бесплодию нету. Угу. Только в перинатальном центре, получается, мы ведем. Угу. И вот такая у нас статистика. Вообще, вот, семья голос больше. Вообще понятие бесплодия, оно ну, страшно, для, особенно для женщин, для девушек, потому что для тех, ну, кто создан для того, чтобы быть матерью, лишиться этого, это все равно, что, ну, наверное, половины себя исключить из жизни вообще. Скажите, а что приводит к бесплодию? Вот, может быть, несколько факторов есть, на которые можно повлиять и на которые повлиять уже нельзя. То есть, может быть, генетически, может быть, какие-то травмы, может быть, какие-то вирусы там или что-то. В основном к бесплодию приводят, допустим, к трубному фактору, да? В основном это воспалительные процессы. Воспалительные процессы органов малого таза. Дальше развивается внематочная беременность, трупы там забиваются. И вот эти воспалительные процессы в основном на первой очереди стоит. Угу. Следующий у нас... Давайте так, а вот как этого избежать? Избежать. Это же нужно, опять же, с, еще вот с такого возраста как-то беречься там, что-то, чтобы не продувало. Потому что воспалительные процессы в основном, как я понимаю, это из-за там, переохлаждения, может быть, из-за... Избегаем переохлаждения, часто смена полового партнера, это тоже влияет. Влияет то, что сейчас девочки у нас ходят, стараемся замечания делаем, чтобы вообще в тепле было, ноги все в тепле, потому что воспалительный процесс дальше развивается спаечная болезнь, вот это все спаивается, и у нас в малом тазу образуется вот, уже непроходимость. Здесь понятие красота требует жертв, никак не относится, да? Здесь лучше вот в молодости не побеспокоилась, через 5-6 лет это может вытечь вот в такие затруднения. Қыз бала болғандықтан жәнегі кішкентай бала кезінен бастап, оған күтініп, оған болашақ ана болатыны туралы айтылмаған жағдайдың өзінде соған дайындау керек. Айтылу керек ол және 13 жастан асып бастағанда, бірінші етекір келгеннен бастап, ақырында қыз баланы дайындай бастау керек. Оның ертеңгі болашағы ол үлкен жәнегі жұмыс атқарудан басқа оның ең басты мақсаты және ана болу бақыты деп айтамыз, иә. Со ана болу бақытына бөлену үшін кішкентай бала күннен бастап, егер де суық тиюден сақтанып және анасы өзінің алдын ала іс-шараларын жүргізсе, кейін ол бала да жәнегі ерте жыныстық қатынасқа да түспейді, жәнегі дұрыс тәрбиеленген бала деп ойлаймын. Сол үшін соны алдын алу керек. Ну, это вот причины, по которым, да, можно, в принципе, от которых можно обезопаситься. Можно, да, обезопаситься. А есть ведь и когда... Есть, да, есть, есть много факторов. Есть много факторов, когда идет несовместимость, допустим, и несовместимость крови, там, если там супружеская пара, бывает много случаев, когда несовместимы. Есть специальные исследования, пробы, которые мы делаем, выявляем несовместимость в таких случаях. Ну, извините, вы друг другу не подходите. Но уже, так уже можно сказать. Сами понимают супружеская пара, что уже все исследования проведены, и они знают, что они несовместимы. Чтобы дальше прожить, ну, ну, кто как понимает, получается. Некоторые расходятся, понимают, и они желают друг другу там счастья. А некоторые до конца держатся, и в оконцовке они там с домом. Но даже если несовместимы, ЭКО здесь может помочь, да? Уже нет, да? Даже если подсадят, они идут на это, им подсаживают, и мы ожидаем самопроизвольного выкидыша или там вообще... Ну да, все-таки этот организм будет восприниматься как инородное тело, иммунная система даже будет бороться. Да, иммунная система срабатывает, и организм отталкивает максимально с организма. У нас есть зазвонившийся телезритель, давайте послушаем. Доброе утро. Айрлатан. Айрлатан, доброе утро. Здравствуйте, Айрлатан. В начале передачи Евгений Александрович сказал такое мнение, что раньше такого планирования не было. И вот это меня на мысль начал дальше думать. Действительно, этого не было.
потому что экология была здоровая, еда была здоровая, моющие средства не такие ядовитые, как сейчас. Мы сейчас на это ж не обращаем внимания. Да. Мы сидим, думаем, что какие-то болезни от этого бесплодия. А ведь что мы едим сейчас последние 25 лет? Угу. Что это молодежь наша, дети что едят? Химию одну едят. И какое здоровье будет? Какая там яйцеклетка, какая там сперма здоровая будет? Угу. И бесплодие отсюда. Или тоже возьмем разные вот эти шампуни, моющие средства, даже посуду моем. Руки разъедает, в перчатках надо мыть. Угу. А ведь это все попадает у нас куда? Почву. Почву в воду. Хотя и говорят, Горводканал, вот мы фильтруем, чистая вода. А вы знаете, наверное, все знаете. Другой вопрос, чем фильтруют? Там же тоже наверняка. Да, да, какая-то... да. Ну нет, я думаю, вот откройте кран через полмесяца, там забивается фильтр. Угу. И что там этого моющего средства нет? Есть. Нам надо вот как-то, мы не обращаем внимания, надо бороться с этим, с экологией, с продуктами. Государство должно об этом думать. Ну, чтобы государство думало, мы должны об этом кричать, а не говорить. И тогда у нас и плодовитость будет хорошая, и здоровье хорошее. Мы сейчас что, здоровье вот с этими питаниями, с этими мощными средствами, с экологией, потеряли здоровье и гоняемся потом за этим здоровьем. Угу. Угу. Полностью согласен, разделяю ваше мнение. Спасибо за звонок, Айжан. Кобрахмет Хабарласкова. Айжан Исенхазы, ну вот насколько можно судить о здоровье по вот тому, что мы едим? Есть ли какая-то специальная диета для беременных, для тех, кто собирается завести ребенка? Что нужно исключить? Действительно ли нужно опасаться каких-то химических соединений там, при мытье посуды, при уборке дома, там, при ремонте там, дома, да, допустим? То есть краска, там что-то еще. Говорят же, что волосы красить нежелательно, когда беременна, да, там пигментация может нарушиться или что-то такое. Так ли это? Вообще, начнем с питания. Да, питание, вот эти фастфуды, всякие с добавлением консервантов, там много чего. Глюкомат, он, да, или как он там, натрия. Он вреден не только тем, кто планирует, он вреден всем. Угу. Вреден всем, из-за этого сначала разрушается там у нас дисбаланс начинается, угу. Начиная с желудочно-кишечного тракта. Дальше все осложнения и на органы со стороны зрения, со стороны сердечно-сосудистой системы, плюс еще головного мозга. Угу. Все подавляет, это влияет. Угу. Помимо этого экология тоже, сейчас говорили, тоже экология тоже влияет. У нас... Угу. В основном, допустим, вот, полигон, да, с того района в большей степени уже страдает бесплодием. Там яичники у нас не работают уже. У тех женщин, которые состоят у нас с того региона, получается, уже яичники не работают. На вид они красивая девушка, допустим, да, соответствует к своему возрасту, но, увы, проводим исследования, там уже состояние яичников, маточных труб уже желает быть, ожидает, что... Ну, то есть получается, что функцию свою, как женщина, уже выполнить она не может, да? Да, к сожалению. Алдында жанага экоға жүгінген әйелдерге. Қалай күтіну керек? Күтіну керек. Қалай өз өздерін ұттау керек? Дұрыс тамақтану. Бірінші жәнегі орында тұрған ол тамақтану. Тамақтанудың арнайы диетасы режимі жоқ. Жиі азаздан тамақтану керек деп айтамыз. Өйткені сол уақытта жәнегі ко жасағаннан кейін жүкті әйелдердің 20 апталығына дейін қолданатын көптеген дәрілер бар, препараттарлар бар. Олардың қарсы және жағымсыз әсерлер бар, егер де ашқарында қабылдаса,
Сошын оның барлығын тамақпен және дұрыс тамақтанумен алмастырып отырса, оған ешқандай кересерін тегізбей керісінше пайдалы болады. Және де оған қоса витаминдер деп айтып жатырмын, және дәрумендерді өзіне лайықты және жүктілерге арналған дәрумендерді бірге қоса бастаймыз. Сонда ал және шаш бояу деп айтып жатырмыз. Оның барлығы шынымен де химиялық заттардың организмге кері әсерін тигізеді. Сондықтан ондай көп нелерге жүгінбеуіне сұраймыз, жүгінбеуін сұраймыз. И там лекарственные препараты играют роль, да, имеется в виду, не только... Қосалқы ретінде ғой, да, дәрмектер? Препараты, чтобы поддерживать в организме беременность, они принимают... Ну, то есть, допустим, заболела мама, да, там, обычно антибиотики выписывают, да, вот в процессе беременности, только в крайних случаях, да, по-моему? До 12 недель беременности противопоказаны любые препараты, допустим, антибиотики. Они очень вредны для организма при закладке, при зачатии органов, там, при закладке органов, то есть они очень вредны. У нас еще есть зазвонившийся телезритель. Доброе утро. Қайырлы таң. Судья қонағына бір сұрағым бар еді. Егерде мысалы бір әйел бірінші баласын тоқсанып, екінші ретінде мысалы көтергенде ол дәрі ішіп, үскірі сатса ол көтере ме үшінші мәрте? Сұрақ түсінікті ме? Сұрақ мысалы бірінші рет... Жоқ, мысалы қараңыз, оның бірінші баласы бар, иә? Сосын екінші балаға мысалы көтерді, бірақ ол екінші баланы қаламады, сол кезде дәрі ішіп, үскірі сатса ол әрі қарай болашақта көтере ме ол баланы? Жақсы, рахмет, түсіндік. Қазіргі жәнегі жүктілікті үзудің, егерде жәнегі, айтып отырмыз, жоспарланбаған жүктілікті үзудің жәнегі медикаментозды тәсілі ол қазіргі таңда бірінші орында тұр. Яғни ешқандай жәнегі инструменталды және кіріссіз баланы түсіру. Дәрілік түсіп тастау, ол кейінгі жүктілікке ешқандай зияны жоқ. Но жиі жасауға болмайды. Ол препараттың құрамында да өзінің жағымсыз әсерлері болады. Но кейінгі жүктілікті... Осындай мысалы әдістен кейін қанша уақыт өту керек? Келесі жүктілікті жоспарлау үшін? Жоқ дегенде 3 айдан 6 айға дейін деп айтамыз. 3 айға дейін мүлде көтеруге болмайды. Өйткені және жүктілік үзілгеннен кейін адам әйел ағзасы толық қалпына келу керек. Одан кейін 3 айдан кейін жоспарлы жүктілік болса көтеруге болады. Жақсы, рахмет. Жүгінетіндер көп па? Жүгінетіндер қазіргі таңда көп. Осы дәрілік әдіске? Дәрілік әдіске. Өйткені ол жәнегі ең... Әйелдің ағзасына зиян кері әсері тигізбейді деген соңғы тәсіліміз бар. Шынымен де солай ма? Шынымен де солай. Жақсы, рахмет. Ну и вот уже как бы завершая наш разговор, мы вот говорили о том, что ну, правильное питание и так далее, но очень часто это уже ну, легенда, наверное, и притча во языцах беременные женщины. Вкусовые, я сейчас имею в виду, пристрастия. То есть появляется что-то, что действительно иногда выводит из себя даже. То есть, например, там совершенно несовместимые два блюда может захотеться употребить вот сейчас. Это может длиться на протяжении какого-то времени. Ну, чем это вызвано, понятно, здесь гормональные сдвиги идут, да. Если в данном случае хочется вот употребить именно там вредные какие-то продукты, нужно ли идти в поводу или желательно проволокой к батарее привязать и не давать возможности. Там с химикатами ли, может быть, наоборот, там что-то там супер вредное. Ол кезде шамалы, шамадан тыс асырмай, біраз қолданғаннан ағзаға зияны келіп кетер деп ойламаймын. Егер де жүктіліктің жеткіліктігі ол бір ерекше, ерекшені, оны қандырмайынша әйелдің ағзасы соны талап етіп тұрады. Сондықтан шектен шығармай, шамалы мөлшерде қолдануға болатын шығар деп ойлаймын. Айжан есеніңіз, тағы бір сұрағым бар. Мына қолдан ұрықтандыру дейміз әдісінде ауру бала туу мүмкін ба негізі? Жәнегі
ұрықтанып, ол тікелей жәнегі бірнеше сараптан. Эко әдісі бойынша туған сәби ауру болып туылу мүмкін бе? Туылу мүмкіндігі азайтады, өйткені жәнегі бірнеше сараптамалар жасау арқылы жәнегі салып жатқан эмбрион, жәнегі эмбрионның оның генетикалық ауытқылары болмауына жәнегі сол үшін тексерістен өтеді ғой. Жәнегі ұрықтандырғанын өзінде оны сау эмбрионды ұрықтандыруға тырысады. Но соның өзінде болады бізде көп емес, енді 100-ден біреу шығар жәнегі ұрықтанған баланың экодан кейін пайда болған және генетикалық ауытқылары болған нелер бар. Сондай нелер бар. Ал бірінші эко сәтсіз аяқталды, мысалы, е, түсіп қалды енді. Екінші рет, үшінші рет жасауға болу ма екен? Жалпы ара қашықтықтан да болу керек. Негізі жәнегі репродуктологтардың айтуы бойынша, жәнегі жасанды ұрықтандыру мамандарының 6 рет ұрықтандыруға дейін болады. 6 мәртеге дейін, е? Оның аралығы да жәнегі әйелдің ағзасына байланысты. Денсаулығына, ағзасына байланысты. Рахмет. Ну что ж, время программы подходит к концу. Спасибо вам огромное, что пришли. Есть возможность обратиться к зрителям напрямую, так сказать, будущим мамам и папам, дать какой-то совет, что-нибудь рассказать, ну или просто пожелать доброго утра. Денега, жүктілікті жоспарлау керек. Детерланцы. Зима все-таки пришла. Я қыс келді. Ощутимо. Вирустық. Сақтануға тұрсамыз, но соның өзінде. Дәрігерлерде ауыратпаңыз ғой. Самая уязвимая часть населения – это врачи. Они постоянно общаются с пациентами. Пожалуйста. Негізі айтарым, дер кезінде дәрігерге қаралып, барлық сырқаттарды емделіп, одан кейін алдын алу керек деп ойлаймын. Спасибо вам огромное. Друзья, увидимся сразу же после мультфильма во втором части нашей программы. Оставайтесь с нами. Арнамыздан жарамаңыздар. Әр түрлі жастағы көрермендерге арналған фильм. Кішкентай қуаншық Чарли. Чарли? Қонжық ауыл шаруашылығында. Осындасың ба, Қонжық Чарли? Чарли? Қайды екен ола? Маған оны шақыруға көмектесесіңдер ме? Дайынсыңдар ма? Қайдасың, Қонжық Чарли? Мұнда екенсің ғой. Аяғында қызыл резеңке етігің әдемі екен. Әрі жылтырайды. Әрине, өте сүйкімді көрінеді. Резеңке етігің астынан қарағанда қалай көрінеді екен. Алайда, бұл резеңке етікті үйдің ішінде неге киіп жүрсің, Чарли? Секір алатын сиырсың. Дұрыс емес пе? Сиыр бағатын бақташысың ба?
шаруашылығымен айналысатын жансың ғой. Зауытыңда тағы қандай іспен шұғылданасың? Мұның не? Сенің ойыңша малшылар балшыққа белшесінен батып кетеме? Ауыл шаруашылығымен айналысу сенің ойлағаныңнан әлде қайда қиын. Тамаша, шашыраттың Чарли. Мәссаған, мынаның бәрі сен кіме, Чарли? Бұл жерде де шалшық көп екен. Малшының жұмысы туралы айтқаным қате болған ба? Өте қызық, әрі оңай секілді көрінеді. Мінеке. Ал. Ең үлкен шалшық қайсысы, Чарли? Не деген үлкен? Қандай үлкен? Бір, екі, үш. Бұл ненің даусы? Мұқият қара, Чарли. Бұл ағаштың дыбысына ұқсамайды. Қойларыңның бірі ревет. Анау ағаштың арасында қыстырылып қапты. Сен ревет қойыңды құтқаруын керексің. Шалшыққа секіру ісі күте тұрады, Чарли. Сат алып келесің бе? Трамплин? Малшылар қойларын осылай құтқаратынын бірінші рет көріп тұрмын. Жарайсың, Чарли малшы. Тоқтай тұр, ал енді ненің даусы шықты? Бұл жаңа ғана құтқарылған ревет қойдың даусы емес екендігі сөзсіз. Бұл карамель қой. Мүмкін оның қарын ашып қалған шығар, Чарли. Сен оған жасыл шөп әкеп бересің бе? Сиырлар шөп жегенді жақсы көреді. Немесе тәтті бәліш. Әрине, мен ойымша сиырлар оларды да сүйіп жейді. Карамельдің қарын аш. Сен жаңақ тәтті бәлішті қайдан алдың, Чарли? Абай бол, Чарли. Карамель тәтті бәліштердің барлығын тауысып жеуге кетіп барады. Байқұсай, Неблеттің шақпағы бұзылып қапты. Енді сен Неблеттің шақпағын жөндеп беруің керек, Чарли. Жарайсың малшы, Чарли. Чарли? Менің ойымша олардың барлығы сенімен бірге шалшыққа секірмекші. Сенің шаршап шалдығуың орынды. Шынымен де шаруашылықтың жұмысы көп. Қиял әлемінде барлығы да мүмкін болғаны неткен ғажап. Чарли, мұна етіктің іздерін тазалауын керек. Әрине, малшылардың барлығы өздерінің артынан жинап жүреді. Қара, бұл да өте қызық сияқты. Сау бол, кішкентай қонжық, Чарли. Сау болыңдар, балалар. Фильм Қазақстан РТРК акционерлік қоғамының тапсырысы бойынша аударылып, дыбысталған 2014 жыл. Әр түрлі жастағы көрермендерге арналған фильм.
кішкентай қоншық Чарли. Чарли? Oh. Imagine you could sail the seas, fly to the moon, swing through the trees. Would you want to? Unbelievable. With a job there that's a friend for you. It's your imagination, there's nothing you can do. You gotta love, yeah, little Charlie Bear. Yeah. You gotta love that bear. There you are, Charlie. Камерасы. Қонжық Чарли, қайдасың? Чарли? Маған оны шақыруға көмектесесіңдер ме? Қонжық Чарли, қайдасың? Оу! Мұндекенсің ғой, Чарли? Бағанадан бері не іздеп жатырсың? А, бейне камераңды іздеп жатырсың ба? Мына бейне камераны емес пе, Чарли? Ненің суретін түсіргелі жатырсың, қонжық Чарли? Жо, мен дайын болған жоқпын ғой, алдын ала айтпадың ба? Менің суретімне басқа ненің суретін түсіргін келеді? Білмейсің бе? Расында да түсіруге қызық болатын бір заттар табу керек қой. Фрозан суретке түсіргін келмей ме? Сөйтіп, суретке түсірмейтін болдың ба? Енді оның орнына жаға-жаға бармақшысың ба? Сен жаға-жаға суретке түсіру үшін келген екенсің ғой. Бұл жақта суретке түсіретін көптеген қызықты жерлер бар. Неткен әсем бақалшықтар? Құмдағы алақан іздері? Енді ненің суретін сүрмекшісің? Келесі суретін қандай болмақ, қонжық Чарли? Тастардан жасалған неткен тамаша мүсін? Бұл бір керемет сурет болайын деп тұр. Фрозаның сенің суреттерінде болғанын қаламайсың ба? Чарли, оның жылжитын түрі жоқ, Чарли. Ол сені түсінбей тұрған секілді. Басқа да көптеген жерлерді суретке түсіруге болады ғой. Бұл қайтадан Фроза. Мұна өте қызық сурет болатын шығар. Шағалам мен Фроза аспанда топстап тұр. Менің ойымша тамаша бір сурет болады. Ия, дұрыс айтасың. Өзеннің суреті. Сарқырап, ағып жатқан өзеннің суреті. Ол жерде Фроза болмайтын шығар. Қалай ойлайсың? Жоқ, қателесіппін. Тоқтай тұр, Чарли. Қайда бара жатырсың? Фроза неткен жылдам еді. Фроза кірмеген суреттер болу керек қой. Ойланып көрші.
айтқанымдай, сен Фрозан суретке түсіріп алдың. Енді ол кетіп бара жатыр. Сенің жолың ашық. Фроза суретке түсір деп мазаламайды. Түсіріп алған суреттерге қарап көліп жатырсың ба? Мынаны қара. Мынаған қара. Тамаша, Чарли. Менің ойымша бұл суреттер Фрозаға ұнайды. Мына сурет аса керемет боп шыққан. Сенің қиял әлеміңде таңғажайып оқиғалар орын алатыны қандай тамаша. Мәссаған, мына жер суретке түсір деп сұранып тұрғандай, Чарли. Екеуің бірге түскен мына сурет маған аса ұнап тұр. Сау бол, қонжық, Чарли. Сау болыңдар, балалар. Фильм Қазақстан РТРК акционерлік қоғамының тапсырысы бойынша аударылып, дыбысталған 2014 жыл. Әр түрлі жастағы көрермендерге арналған фильм. Кішкентай қоншық Чарли. Осындасың ба, қонжық Чарли? Чарли? Қайда болуы мүмкін? Маған оны шақыруға көмектесесіңдер ме? Дайынсыңдар ма? Қонжық Чарли, қайдасың? Мұнда екенсің ғой, Чарли. Баптап жүрген қызанағың да өсіп қалыпты. Мынау сенің алғаш қызанағың. Солай емес пе? Бұл қызанақ қызарып піскен кезде оны жеуге де болады. Оны жай ғана қызыл бояумен бояп қойсаң, тез пісетті ойлайсың ба? Оны баптап, әрдайым су құйып тұруын керек. Дұрыс, өсімдіктерді шөлдейді. Жоқ, Чарли. Қызанақтың жетілуі үшін күн сәулесі мен уақыт қажет. Иә, өсімдіктерге су мен күн аса маңызды. Чарли күн шуағына бөлену үшін қызанағымен сыртқа шығады да? Қайтып келеді. Не боп қалды? Менің көріп тұрғаным шағала ғана. Сенің ойыңша бұл шағала сенің қызанағыңды жеп қоя ма? Бірақ шағалалар қызанақ жемейді ғой. Оның үстіне қызанағың жаңа өсіп келе жатыр. Шағаланы үркітіп қашырудың қажеті жоқ, Чарли. Қызанағыңа еш нәрсе болмайды, күн көзінен нәр алып тұрады. Деген керемет шаруашылық. Мына өсіп тұрған тамаша жеміс жидектерге қараш. Чарли, мен түсіндім. Сен бақша қарауылысың. Сонымен сен бұл жерде барлық құстарды үркітіп, жеміс жидектерді қорғау үшін тұрсың ба? Бірақ бұл жерде қорқытатындай тірі жан көрінбейді ғой. Әрі мына бақшаға қараш. Мұнда қызанақтар, қияр, сәбіз, орам жапырақ, және Фроза шағала боп жүр. Шағала.
бұл шағаланы қорқыту оңайға соқпас. Ол енді сенің бақшаң демес. Менің ойымша әзірге үркітіп қорқытуыңды тоқтатсаң болады. Ол бір нәрсе жеп үлгерді деп ойламайым, Чарли. Чарли, карамель жеген болуы мүмкін. Ол сиыр ғой. Ол тіпті сенен шағала секілді де қорқпады ғой. Егер оны қорқыта алмасаң, ең болмағанда итеріп көр. Бақша қараулы болуы оңай емес. Солай емес пе, Чарли? Чарли, бұл не білет? Ал қояндардың барлығы міндетті түрде жеміс жидек жейді. Әсіресе сәбізді. Жібер алдым, Чарли. Жарайсың, бақша қараулы. Олар өте бақытсыз көрінет. Олардың қарны аш, Чарли. Айтеуір, карамельмен не білет, аш қалыпты. Жаныңдағы достарыңның қарны ашып отырғанда, тамақшып отырғаның дұрс емес. Солай емес пе, Чарли? Енді не істейсің? Бұл неткен жомарттық, Чарли? Енді олар бақшадағы жеміс-жидектерді жемейді. Өйткені қарындары тіске басармен толы болады. Сенің қиял әлеміңде барлығы мүмкін. Сен қызанақты далаға, күннің көзіне пісі үшін шығарасың ба? Сау бол, кішкентай қонжық, Чарли. Сау болыңдар, балалар. Вот что бывает, дорогие друзья, когда ворона пингвин. Ну а мы продолжаем нашу программу. Мы приветствуем прежде всего всех тех, кто смотрел нас в течение первого часа. Ну и, конечно же, всех тех, кто присоединился к нам только что в эфире. Информационно-развлекательная программа «Хайрлотан», программа прямого эфира, второй и ее час. Я құрметті көрермендер, жаңа арнамызға жаңа қосылған барша көрермендерге қайырлы таң дейміз. Тікелей эфирдегі қайырлы таң бағдарламасының екінші сағаты өз жұмысын бастады. Сондықтан да қазір екінші сағатымызды бастамас бұрын ауа райы болжамына назар салайық. Прогноз погоды на 7 декабря. В карауле облачно, днем 6, ночью 11 градусов ниже нуля. В Абралы ясно, днем столбики термометра покажут минус 7, ночью минус 13. Бескарагая ясно, днем температура воздуха минус 3, ночью минус 12. Бородулихи ясно, днем синоптики обещают минус 5, ночью минус 13. Колбатау также ясно, днем синоптики прогнозируют минус 4, ночью минус 11. В Кокпекте ясно, днем 6, ночью 12 градусов ниже нуля. В Урджаре облачно, днем минус 1, ночью 9 градусов со знаком минус. В Ахсуате облачно, днем 6, ночью 12 градусов ниже нуля. В Аягузе малооблачно, днем синоптики обещают минус 8, ночью минус 12. В Семее погода ясная, днем температура воздуха минус 5, ночью минус 13.
В Усть-Каменогорске ясно, днем минус 4, ночью минус 14. В Курчатове ясно, днем синоптики обещают минус 5, ночью минус 12. Таков прогноз погоды на день сегодняшний. Продолжим нашу программу. А сейчас мы расскажем вам о событиях, которые произошли сегодня, и о людях, которые появились на свет сегодня, 7 декабря, в разрезе истории. Давайте посмотрим. Я 7-ші желтоқсан күні тарих беттерінде қандай оқиғалармен белгіленген екен. Көрейік. В 1810 году родился Теодор Шванн, немецкий цитолог, гистолог и физиолог, автор клеточной теории. 1877 год. Американский изобретатель и предприниматель Томас Алва Эдисон впервые продемонстрировал граммофон. 1912 жылы Қазақстанның халық артисі Серғали Әбжанов дүниеге келді. 1918 жылы рентгенолог, радиолог, медицина ғылымының докторы, профессор, Қазақ КСР-нің еңбек сіңірген жоғары мектеп қызметкері, Ұлы Отан соғысының ардагері Айтқазы Серғазин Ғазизұлы дүниеге келді. 1941 жылы Қазақстан Республикасы Ұлттық ғылым академиясының президенті Мұрат Жұрынов Жұрынұлы дүниеге келді. Год 1944. В Чикаго была принята и подписана Конвенция о международной гражданской авиации, которая установила основные принципы работы международной авиации, в частности, правила полетов над территорией страны-участницы, принцип национальной принадлежности воздушного судна и так далее. 1963 жылы Жамбыл қаласында халық ақыны Жамбыл Шабаевқа қола ескерткіш орнатылды. Ескерткіштің авторы Қазақстанның халық суретшісі, мүсінші Хакімжан Наурызбаев. 1972 год. Состоялся запуск космического корабля «Аполлон-17», совершившего последнюю в программе «Аполлон» посадку на Луну. В 1977 году родилась Асель Жунусова, руководитель центрального аппарата партии «Нуротан». 1995 жылы Венгрия астанасы Будапештте Абай күндері өтті. Год 2009. В Астане был запущен первый тепловоз серии «Эволюшн» на локомотивосборочном заводе. И, наконец, в 2012 году в Алматы торжественно открыли памятник Раймбек Батыру. Он установлен на одноименном проспекте в пересечении с улицей Пушкина. Такими событиями запомнился сегодняшний день в истории. Я напомню, что это прямой эфир. Вы можете позвонить нам по телефону 53 15 64. Говорим мы сегодня о радости материнства. Тема такая очень, с одной стороны, животрепещущая, актуальная, потому что очень много проблем в современном мире, именно связанных с вот, процессом, так скажем, беременности, зачатия и так далее. Говорили мы сегодня и про ЭКО, то есть экстракорпоральное оплодотворение. В первом части у нас был врач-акушер-гинеколог перинатального центра Айжан Есен. Ну и продолжим мы говорить об этом и во втором части. Но я также напомню, что помимо того, что вы можете нас увидеть на экранах своих телевизоров, вы также можете посмотреть нас и вне дома, если у вас есть какие-нибудь устройства, типа смартфона, планшета и так далее. Достаточно зайти на сайт www.semeitv.kz и там в режиме онлайн вы будете смотреть вот сегодняшний утренний эфир. Не, бүгінгі хабарымыздың тақырыбы ана болу бақыты. Сәлден кейін екінші сағатымызға келген студия қонағымен таныстыратын боламыз. Ну а сейчас наша традиционная рубрика. Доброе утро! Меня зовут Ружан, и с вами рубрика «Детский мир», где мы с вами погружаемся в темы, которые помогут как нам, детям, так и взрослым, найти взаимопонимание. Как вы думаете, что любят дети и взрослые? Конечно же, шоколад! Разве найдется ребенок, который с радостью откажется от кусочка шоколадки или шоколадного батончика? Шоколад в самых различных своих формах всегда является самым любимым лакомством. Сегодня мы поговорим о том, можно ли детям шоколад. Многие педиатры вообще советуют не давать детям шоколад, но ведь он так полезен, разумеется, если его употреблять в разумных количествах. Американские ученые установили,
что содержащее в шоколаде триптофан воздействует на определенном участке головного мозга, который отвечает за желание к познанию. К тому же триптофан способствует выработке гормона хорошего настроения. Это помогает нам, детям, быть более собранными и не воспринимать, к примеру, учебу как тяжелый и неприятный труд. Ароматическая аминокислота, которая содержится в шоколаде, способствует улучшению памяти, что также очень необходимо для нас. А чтобы обучение было не в тягости и приносило удовольствие, тоже поможет шоколад, ведь небольшой кусочек ароматного лакомства способствует выработке эндорфина, так называемого гормона счастья. Ну и, конечно, не стоит забывать о том, что благодаря наличию в какао-бобах антиоксидантов может повысить иммунитет и защищать себя от простуды. Предлагаю несколько правил, которые стоит придерживаться. Итак, только после 3 лет можно есть шоколад. Покупайте только высококачественный шоколад. Проверьте срок годности на упаковке и обращайте внимание на внешний вид шоколада. Он не должен быть серым, что говорит о его неправильном хранении. Детям не стоит давать белый шоколад, поскольку в нем нет какао-массы и слишком много сахара. Шоколад вызывает аллергию, поэтому если у вашего ребенка наблюдается пищевая аллергия или нарушение пищеварения, шоколад ему давать не стоит и запрещено к употреблению. А как думаешь, детям много шоколад кушать можно? Нельзя. А почему нельзя? Все же его любят, шоколад. А почему детям нельзя? Будет зубки болеть. Угу. Только зубки и все? И будет стоматолог. Будет вырывать зубки. Угу. И потом ставят новые зубки. Угу. Это больно? Да. Тебе вырывали зубки? Нет. Нет? И сколько конфет в день ты получаешь? Только один. Угу. Этого достаточно, да? Угу. Шоколад много кушать нельзя, потому что зуб заболеет. Угу. Потом к врачу идти нужно. Тогда они возьмут домой себе. Можно даже дома сделать, ну, вырвать зуб дома. А можно в больницу идти вырвать зуб. Потом, когда вырвать зуб, сразу можно его клать под подушку, спать, и ночью придет зубная фея. Что она сделает? Она возьмет зубик, посмотрит, как он грязный или чистый. Если чистый, то она возьмет себе его. А если грязный, то оставит. А если чистый будет, то под подушку она положит монетку. И все же шоколад – это полезное лакомство, приносящее праздник и удовольствие. Нельзя растительность детей только на запретах. В жизни должно быть место и для маленьких шоколадных радостей. Надеюсь, информация моя вам пригодится. Прощаемся, до следующей встречи. Желаю вам и вашим близким шоколадного здоровья и счастья. С вами была Аружан. Итак, дорогие друзья, я представляю наших сегодняшних гостей. Это Бибигуль Алпасхазыевна Алпанова, мать-героиня. 11 детей, дорогие друзья. Ну, я здесь могу только шляпу снять, стоя поаплодировать. Это удивительно. И сын Еркебулан Заманбеков. Ну, вот 11-й уже ребенок. Вот мы сейчас познакомим с вами. Доброе утро. Кайрлы таң. Как настроение? Жақсы. Замечательно. Рахмет сіздердің қонақ қып шақырғандарыңызға. Сізге рахмет келгеніңізге. Бибигуль апай, вот скажите, пожалуйста, вот я врачу задал этот вопрос, и вам, вот как уже непосредственно человеку, который знает толк в рождении детей и так далее. Раньше не планировали семью, как вот принято сейчас, да, сейчас подготовка, полгода там какие-то диеты, обследования, витамины и так далее. Ну, я думаю, что вы этим ничем не занимались, да, когда просто вот дал Бог появились дети, да? Что вы можете посоветовать современным девушкам? Как? Они ведь все проходят всякие там болезненные процедуры, чтобы забеременеть. Вот что изменилось? Почему так происходит? Как вы думаете? Мен ол біз енді кеңес үкіметінің кезіндегі адамдармыз ғой. Біз енді ондай дәрігерге қараламыз, енді учетқа отырып қараламыз, бірақ мен бір кейінгі 4-5 балада тіпті дәрігерге қаралмай, толғақ басталғанда ғана роддомға барып, босанған.
енді мына ерке бала менің 50 жасында өмірге келген кенжем. 15 құрсақ көтердім. Ол енді Семей полигонының зардабы деп ойлаймын. Ол кезде ашық ауаға полигонды жарып жататын атом ядросын. Содан бірнеше алғашқы төрт балам өмірден осы кетті. Сақалақ күнде 1-2 жасында. Одан кейін қазағырымшыл қалыппыз ғой. Анам марқым сенің төрт балаң өмірден осы кетті. Тұрсыншы енді Тұрсынай қояйық деп ырымдап Тұрсынай қойды. Мен ол кезде Семей Абай ауданы, Семей облысы болып тұрған кезде Абай ауданының Абай халық театрында жұмыс істегем. Қараул ауылында. Сол кезде сол өзім коллективім барлығы сол Тұрсынай деген атты қолдап, мен сенің осынша балаң кетіп қалды, осыны Тұрсынай деп қояйық деп барлығы роддомнан шығарып ап, сол баламды Тұрсынай деп қойды. 5-ші балам болған ол ол кезде. Содан бері оның арты арасында да қазақ ырымшыл қазықпыз. Ырымдап қойған Тұрсынайымыз тұрып, оның артынан 11 бала өмірге келді. Бәрі жақсы. Қазір 11-де осы Семейде қазір 9-ы тұрады. Қалғаны басқа қалаларда тұрады. Мынау енді 50-ге келгендегі өмірге келген ұлым. Менің жастарға сіздің сұрағыңызға айтарым. Жастарға Алла Тағала берген баланы өмірге әкелу керек. Ол кезде де сондай баланы болдырмаудың әртүрлі әдістері болған. Бірақ біз ондай жасағамыз жоқ. Мен өзім әкемнен ерте 3 жасымда қалдым. 2 аға апалы сіңілі қыз болдық. Қиыншылықты көп көрдік. Анамыз жесір қалды. 5-ші, 4-ші сыныпты бітіріп, 5-ші сыныпқа көшкеннен сапқоздың жұмысына араластым. 11-ді бітіргенше сабаққа 1 сентябрьге 2 күн 3 күн қалғанға дейін біз сапқоздың жұмысында болдым. Қиыншылық көп көрдім. Сонан кейін мен балаларым мен көрген қиыншылықты көрмесін деп Алланың берген өмірге әкелдім, бірақ денсаулығым жақсармаса ешқандай не жоқ. Әлі де 25-тегідей отырмын деп ойлаймын. Шынымен иә. Бибігүл апай, қазір енді бала күтіміне байланысты демалыс деп жатамыз. Бұрын ондай болған жоқ қой? Болған жоқ. После родовой 2 ай береді. После родовой 2 айдан кейін сен жұмысқа шығуың керек. Қазіргіде 3 жыл, 1,5 жыл деген жоқ. После родовой қалай бітеді? Сен өз ертеңде жұмысқа шықпасаң, сенің жұмысың тан шығарып тастайды, стажың бар өліп қалады. Бірақ енді ол кезде ясли деген болған. Оның өзін 6 айдан бастап алатын. Бізде 2 айдан кейін жұмысқа шығаратынбыз. Ол кезде біз енді туған туысымызды жағалап беріп кетіп, көршілерімізге беріп кетіп, таңертеңгі 9-дан кешкі 6-ға дейін балаларымыз сондай көршілерге беріп кетеміз. Енді қазақ сондай керемет ол кезде ауылдың да қаланың да адамдарының арасында береке бірлік ынтымақ көп болған. Қазір мен ол кездегі адамдарды сағынамын. Сол кездің адамдарын. Қазір ондай қарым қатынас адамдарда жоқ. Бір-бірінің үйіне кірмейді қазір. Бір-біріне деген мейірім азайып кеткен. Неліктен деп ойлайсыз өзіңіз? Менің ойымша неліктен дейсіз ба, ол қымбатшылық, қазіргі жұмысбастылық. Енді менің де келіндерім бар, қыздарым бар, менің түш келінім бар. Қыздарым бәрі тұрмыста, немере сүйіп отырмын, шөбере сүйіп отырмын. Мен сол кезде бәрін үлгеретінмін. Жұмысқа үлгеретінмін, тамағымда дайындайтынмын. Қазір мен келіндеріме қолдау көрсетемін. Балаларым бағып беремін. Біраз оқуға барып, өздерін-өздері келінше. Әлі де бағып отырмыз. Отына дейін жағып қоямыз жұмыста болса. Бірақ сонда да үлгере алмайды ол жастар. Денсаулық жоқ. Өйткені қазіргі тамақтың бәрі химия. Біз табиғи тамақ жейтінбіз ол кезде. Химиялық тамақ көп. Балалардың денсаулығы жоқ, бәрі қан аз. Енді тем более біз мына Семей қаласы экологиялық облыс қала болғаннан кейін солай деп ойлаймын. Денсаулық жоқ басты себеп. Вот наш телезритель Ғазиза аға тоже говорил, что связано с питанием, с химией, да. Вот когда, говорит, мы росли, не было, было здоровое питание, все было натуральным. И не было вот этих порошков, не было различных средств моющих, которые отравляют. То есть вы тоже согласны, да, с этим? Келтем, дұрыс, я. Енді ол, қазір мен роддомға немерелерім болса, келіндерім болса, ғанда, қыздарым болса, ғанда роддомға барам ғой. Сол кезде қарайым, 500 грамм, 700 граммдық бала, ыңғай недоношный. Бұрынғыдай 9 ай көтеріп, босанатын әйелдер редкі қазір. Өйткені денсаулық жоқ. Жастардың мен сияқты 10 бала, 15 бала көтеріп, оны өмірге әкелуге жастардың денсаулығы жоқ.
көтер алмайды. Енді қазіргі дәрілердің өзі адамға көмекті салмайды. Мысалға біз давлениен дәрісін ішеміз, ол бір 5-10 минуттен кейін өзі не действует. Сондықтан жастарға ол баланы көп әкемедің деп кіналауға аулақпын. Өйткені бізде экология, Қазақстан көлемінде экология зардап көп. Қоршаған ортаның ең басқа да әсері бар. Әсіресе тамақ. Дұрыс айтасыз, келісеміз. Бигуля апай, вот как вы считаете, вот с высоты вашего жизненного опыта, все-таки воспитать 11 детей это не так просто, и я считаю, что это достойно уважения. А вот сколько детей вообще вот для семьи? Вот у каждого народа по-своему. Кто-то говорит, что там трое, кто-то говорит, вот в Европе одного достаточно, да, там они говорят, ой, мы работаем, нам некогда там все. Как вы думаете, чтобы быть полноценной семьей, сколько нужно детей? Бесеу болу керек. Бесеу болу керек, өйткені қазақ айтады ғой, бір екі бала өзің орныңды басады. Өйткені ұлт құрып кетпеу керек қазақ ұлты. Сондықтан ол бес бала кемінде болу керек. Екі бала әкесі мен шешесін орнын басады, төрт бала атасы мен апасының орнында басады, бесінші бала қазақтың санын көбейтеді. Енді тіпті жағдай жоқ болған күннің өзінде бес бала өмірге әкелу керек. 11 баланы мен енді сондай кереметтей қиналмадым демейм. Біз енді 90-шы жылдар 89-шы ол адамның психологиясын өте әсер етеді. Мен 11 баланы осындай дәрежеге жеткізіп, міне Ерке болан ең кенжем деп отырмын ғой. Ерке болан бірінші класстан бастап 4 алмай 5-пен оқып келе жатыр. Мына 16-шы Семей қаласында 16-шы мектептің үздік оқушысы. Мен осы 11 баланы, міне Ерке болан 11-ші класты міне бітіргелі отыр. Осы күнге дейін мен дипломсыз мұғалім болып кеттім. Дипломсыз психологпын, дипломсыз дәрігермін. Дипломсыз. Өйткені мен солардың барлығын осылай тәрбиеледім. Бірде бір баламен ауруханаға жатып көргенім жоқ, тіпә-тіпә, қазақпыз ғой енді. Барлығын өзім баптап, өзім өсіріп, әрі психолог, әрі педагог, әрі врач боп, осындай дәрежеге жеттім. Все в одном лице, да, получается? Скажите, ну а вот очень часто останавливают молодые семьи вот от большого количества детей именно финансы. То есть говорят, ой, мы одного-то не можем потянуть. Да, да. Вот как вы, вот как-то же потянули, 11 человек. Вот какой совет можете дать? Ол, бізде қазір мына жастар бірінікін бірі кейгісі келмейді. Кейгісі келмейді. Сразу, ой, анау-анадан бір ана фирманы кию керек. Анама кезінен алу керек, Түркиянікін, Ресейдікін, анау-мынау. Деп, сонда енді талған мен кейінгілер келеді. Бірінен бірі бәсеке, қазақша айтқанда. Қазір енді президентіміздің өзі бәсекелестік өмірді қалыптастырып жатыр ғой. Солай кетіп қалған жастар. А біздің балалар ол кезде, мен оларға айтам, ескі болса да, ол таза болу керек. Күтімді болу керек. Бірінікін бірі кейіп өсті. Ол кезде балалар. Бірінікін бірі кейіп. Түске дейін, мысалға, түстен кейін оқығана түске дейін кейік келіп жүрді. Үлкейгені, үлкейініні жаңасын әпперемізде, кішкентайлары одан қалғанын кейді. О кезде ол бірін-бірі сен абсуждай дейті жоқ о кезде. Сен анағаң түкін кейіп апсың, апайың түкін кейіпсің, ондай айтылмайды. О кездегі тәрбе мүлден бөліп. Қазір енді, қазір бәсе келестік. Дәрі қазіргі айтуға болады, мысалға менде де 11 бала бар, басқа кісі де 11 бала бар. Мен мені студияға сілермен шақырып отсыздар. Оның өзі бәсекелестік. Сіздің нөмі шақырады, мұқым қазмейді Астанаға барасыз, Алматыға телевизорға барасыз, Семейге барасыз. Бізді неге шақырмайды, ол бәсекелестік. Сол сияқты мысалға. Ол маған ондай 11 баланы бағу, ондай қиыншылық түсті демеймін. Қазақ 11 баланы баққаннан күйеуіңді баққан қиында болып жатады, маған солай өмірде. Солай ма? Өйткені, иә, сіз енді күйеуіңіздің бабына көнесіз, ол кісілер енді бүйтпей арақ ішеді, басқадай бір қылықтары болады. Ол кісіні сен тәрбиелеу қиын, 11 баланы бір жұдырықпен тәрбиелей аласың. Күйеуіңнің қиындығы ол бір бөлек. Сондықтан мен 11 баланы осылай дәрежеге жеткізгенім, аса қиналып, мен жылап еңіреп айта алмаймын. Мен осылар үшін бақыттымын, мен бақыттанамын. Бұлар қазір, мен бұлардың кезінде қиналдым, қазір бұлардың барлық жағдайымыз жасап отыр. Керемет. У меня Ерке Булана вопрос. Ерке Булан, семья дружная? Да. Общаетесь? Я қайырлы таң деймін енді семей қаламыздың тұрғындары мен қонақтарына. Енді айтып жатырмыз ғой, отбасымызда 11 бала деп. Енді 11 бала болғандықтан
барлығы бір-бірімен байланысты. Яғни, мысалы, мен бір жерге баратын болсам, ағам деген сияқты. Яғни, біз отбасымызда, мысалы, келе жатқан, мысалы, тәуелсіздік күні келе жатыр, жаңа жыл келе жатыр, одан кейін міне қазағымыздың жаңа жылы Наурызда келе жатыр. Сол барлық мерекелерді біз отбасы болып жиналамыз. Все собираются семьяны эти праздники, да? Және біреудің туған күні болған кезде, все собираемся и купим подарок. Замечательно. Слушай, а вот как ты считаешь, сколько должно, вот сколько детей хочешь ты сам, когда вырастешь? Я понимаю, еще рано об этом думать, но тем не менее. У тебя такой положительный пример, дружная, большая семья. Как ты считаешь, ты будешь дальше развивать идеи эти или одного-двух? Да, мне так скажут все. Мен, өзім енді 7 хочу. 7 ребен, да. 4 мальчика и 3 девушка. Супер. 7 бала. Да. Замечательно. Ол енді өмірдің ағымынан енді бір алланың қолында ғой. Бірақ енді бала қалдыру, бұл енді басқа мағынада емес. Бұл қазағымыз көркейту, еліміз үшін бір еңбек сіңіру. Сол баламыз ертеңгі күні қазақтың туын көтеретін, сол ел үшін, жер үшін өлетіндей болса. Когда я был в селе Ямышево в командировке, там был человек, который нас встречал, его зовут Руслан, и он меня спросил, сколько у тебя детей? Я говорю, у меня один. А почему? Давай еще. Я говорю, ну мне пока достаточно, этого бы там поднять на ноги поставить. Ну, стандартная фраза. Я говорю, а зачем много-то? Он, как ты не поймешь, говорит, тут дело не в финансах, тут дело не в этом. И вот тебя с женой не станет. Он будет один на всем белом свете. А ты представляешь, если их пятеро? Это, говорит, он знает, что помимо него будут еще его братья, сестры, которые помогут, которые где-то поддержат. Нельзя, говорит, чтобы ребенок был один. Должно быть больше. Потом я только понял, что действительно мы-то думаем только о себе, а кто подумает о них? Нужно же, чтобы действительно он не был один на этой земле, чтобы его кто-то поддерживал. Вот да. У тебя, говорит, есть брат? Я говорю, у меня брат есть, видишь? Значит, ему тоже нужен брат. Я поэтому понял, что да, нужно как минимум двое-трое детей. Хабарласкан көрермен бар. Да, доброе утро. Алло, қайырлы таң, Евгений. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Мынау сіңіліме айтайын деп отырмын, Евгенийдің сөзінің жалғасы. Қазіргі келіндер бірақ бала, бір ұл, бір қыз ғана бар біздің келінде. Құдайым-ау, жүрген жерімді айтамын. Кейін олар өсті ғой, біз өлеміз. Біз өлгеннен кейін ол балалар әкешесін жанына байлап жүрмейді, олар да өсіп семья құрады. Бірде бір бала қыз күйеуіне кетіп қалады, жігіт келіншек алады, екеуі бір бірден. Ал енді көбірек бала болса біріне бірі болысады ғой, жаным қайда жүрсе де, иә, жақсы жүрсе де, жаман жүрсе де, жамандығына той болса дайындалып кетеді әгідір, басқа жамандық болса тағы да дайындалады, біріне бірі қосылады. Жалғыз бала неме істейді, жалғыздың үні шықпаса шаршақ. Евгенийдің айтқанына мен қосып отырмын. Айналайын сіңілім, сен менің жолымды ұстаған екенсің. Құдайдың берген балалары аман болсын, жаным. Бала деген қартайғанда адамның өзінің жаны рахат екен. Тәуба, міне сол балалардың арқасында барам десем, жолыма мәшинем дайын, есігім алдына келіп тұрады, келерде түсіріп тастайды. Ал егер бұлар жоқ болса мен кімге керекпін, жаным? Өзім Құдайға тәуба деп отырамын. Мына сіңілімнің айтқаны, Евгенийдің айтқаны екеуіне қосылып отырамын мен. Жақсы, көп рахмет. Жаным, балаларыңның қызығын көрілер, Алла тағалам жақсылықпен кездестірсін. Рахмет, жаным. Жақсы, көп рахмет хабарласқаныңызға. Спасибо за звонок. Иә, бір-біріне тірек болатын, серік болатын бала көп болу керек дейді отбасында. Мына жұдырығым, бес қызым, мына жұдырығым, бес қызым мен алты ұлым бар ғой. Осылай мына. Екі жұдырық. Мен балаларға үнемі айтып отырамын, осылай жұдырықсыңдар деп. Енді өзім әлі күнге дейін барлық туған туыстарым барлығын өзім басқарып отырамын енді. Басқарғанда басқарайын деп басқармайсың, апай деп менің жөн сұрап жатады, осылай-осылай деп. Сосын солай басқарып келе жатырмын. Енді Алла ғұмыр берсе әлі де отбасының береке-бірлігін ұстаймын деп ойлаймын. Енді балаларым жерге қаратып көрген жоқ. Жаңағы апамыз айтып жатыр ғой, есік алдында мәшинем дайын тұрады, қайда барып. Ол өмір менде де бар міне. Студияның алдында мен де тосып тұр. Балалар әкеп. Енді солардың бейнетін көрмей жүре берейік деп ойлаймын. Енді отбасында міне әкей. Оталарды алып келіпсіз? Иә, оталар алып келдім. Мынау былтыр әйел бақытына екі рет шақырған Ләйлә Сұлтанқызы. Ене мен келін туралы, құдалық, қалың мал туралы. Осындай хабарға мені арнайы шақырды.
Астанаға екі рез барып келдім. Бірге таңдаймыз да болдым. Міне мынау қыздарым мен күйеу балаларым енді аздап-аздап. Мынау енді жартысы ғана енді. Балаларымның енді. Бәрін бірдей әкелмей қояйын. Құрсын. Мынау енді бір немерелер жартысы. Керемет. Что значит большая семья, да? Даже на фотографию не помещается все. Вигуляпа, еще такой вопрос. Очень часто, когда вот молодые женятся, слышно такую фразу, что пока мы не планируем заводить детей, нужно встать на ноги, купить квартиру, машину, там, карьеру, устроиться как-то, да, в жизни. А потом иногда бывает уже поздно. Вот как вы считаете, а когда нужно, чтобы вот появился первый ребенок? 23 жас, қазіргі ойымша 23 жастан кейін тұрмыс құру керек, отбасын құру керек. Баланы 30-35-ке дейін өмірге келген дұрыс қазіргі заманда. Одан кейін өзі ол бала өзімен бірге қартаяды ғой. Қазіргі адамдар өмірден ерт өзіп жатыр, жастар көп кетіп жатыр. Соған қарағанда адамдар ұрпақты ертерек әкеліп, ертерек отбасын құрғаны дұрыс. Біз енді, мен мына Еркебұлан өмірге келіп, Еркебұлан бірінші класқа барғанда, мен үлкен той жасадым, ең 11. Сонда мен Алладан тіледім, Алла Тағала маған Еркебұланым 11 класс бітіргенше ғұмыр берсе екен. Осы 11 бітіргенше мен жүрсем екен деп жыладым тойда, тілеу-тілеп. Еркебұланды құшақтап тұрып, өлең шығарып айтып, оқып, жырла айтқан. Алла Тағала енді соған күнге жеткізді. Енді жан тәтті қой, қазір бейті бөлем, мединститутқа түсем деген өзің арманы бар. Мединститутқа түсем дейді, шіркін осы мединститутқа түсіп, сол оқу оны аман есен бітірді, маған бір медициналық көмек көрсеткенше тірі жүрсем екен деп тілеп отырмын. Әумен, солай болсын. Айтқаныңыз кесін, я думаю, все получится. Негізінде жастар қанша бала Алла Тағала берсе өмірге келу керек. Ол мен екі бала болды кетеді, оның кейін керек жоқ деген ол, мен ондайға қарсымын. Ол қазақ екі баламен тоқталған жастар, үш баламен тоқталған жастар, ол ұлттың болашағын ойлап отырған жоқ. Өзінің қарабасын қамын ойлаған жастар солай айтады. Маған екі балағаны керек, үш балағын. Егер қазақтың ұлттың болашағын ойласа, онда ол біз сияқты 5-6 бала, 10 бала өмірге келеді. Жағдайы болса, денсаулығы болса, денсаулық болса келген дұрыс. Ол қазақтың ұлты өшпеу керек, қазақ болып қалу керек қой. Сондықтан біз ұрпағымыз көп болу керек, патриот болу керек. Енді біз кеңес өкіметінің кезінде батыр аналарға деген құрмет керемет болатын. Бізді керемет санайтын. Қазір сен батыр анасың ба, 5 балаң бар ма, 10 балаң бар ма, 1 балаң бар ма, біздің мемлекетімізде, даже өзіміздің Семей қаласында батыр аналарға деген мүлдем құрмет жоқ. Сен елеп тескермейді, автобусқа даже тегінде жүрмейміз, іште қандай да көмек жоқ. Сен батырсың ба, несің ба, даже бір 8 марттарда, наурыздарда, жаңа жылдарда даже мені осындай пайдаланып айта кетейін, бір әкімшіліктен құттықтау сөз естімейміз. Қалыс қалып қалды қазіргі батыр аналар. Қандық қамқор жоқ. Осы жерде айта кетсем, яғни жаңа айтып отырсыздар ғой, отбасы құру. Алдымен мысалы отбасы құратын, мысалы әйел адам болсын, еркек адам болсын, бірінші баста білім болу керек. Білім, одан кейін жұмысы, жағдай болу керек. Сол кезде қана ол отбасы құндылығын сақтайды. Егер де ол біреу жұмыс жоқ, ертең бір-біріне түсінбеушілік пайда болады, одан кейін ажырасу деген нәрсе шығады. Сондықтан да алдымен әр адам баласы үйленердің алдына жағдайын жасап алсын жақсылап. Одан кейін барып отбасы құрса, ол әйел адам отбасын жібермейді ешқайда. Жақсы, рахмет.